күтесімізге алғыс білдіреміз. Хабарымызды әрмен жалғастырайық. Бұл көрнекті ғалым, ағартушы, саяхатшы Шоқан Шыңғысұлы Уәлихановтың туғанына 185 жыл. Қазақтың маңдайына жарық жұлдыз болып біткен ұлы тұлға қысқа ғұмырында өшпес мұра қалдырды. Халық ауыз әдебиетінен нәр алған, шығыс тілдерін жетік меңгеріп, европалық біліммен сусындаған Шоқанды халқымыздан шыққан тұңғыш ғалым деп мақтанышпен айтамыз. Мәдениетке қосқан еңбегінен бөлек, ол Еуропа мен Азияны жалғастырушы, ғылыми еңбектерді таныстырушы болды. Шоқтығы биік тұлға жайында арнайы бейнематериалды көрейік. Шоқан есімі аталғанда көз алдыңа өз тәртібінен айнымайтын сымбатты офицердің бейнесі келеді. Ол Ғабит Мүсірепов айтқандай, шоқтығы биік елдің мақтанышы. Абылайдың ұрпағы, қазақ даласының соңғы ханы Уәлидің немересі Мұхаммед Ханафия, ойы озық, тектіден тамыр тартқан тұлға болды. Шоқанның балауса шағы табиғаты келісті Сырымбетте өтті. Оның сана сезімінің ерте оянып, рухани өсіп жетілуіне әжесі Айғаным үлкен әсер етті. Әжесі оны Шоқаным менің деп атап кеткен екен. Өйткені ол әңгімеге құмар болған. Үлкендердің аңыз әңгімелер, тарихқа байланысты қазақ ұлтының әңгімелер айтатын болса, ол отыра қалып шоқиып отырады екен. Мұқият тыңдайды екен. Содан оны әжесі Айғаным Шоқан деп атап кеткен деген бар. Жеті жұрттың тілін білуге талпынған Шоқан араб, парсы, шағатай тілдерін еркін меңгерді. 12 жасында әкесі Шыңғыс парасатты перзентін омбы кадет корпусына оқуға жібереді. Ғалымның ғылымдағы даңғыл жолы осылай басталды. Бір қызық оқиға бар. Омбы кадет корпусында оқып жүрген уақытта Шоқан Уәлиханов математика немесе басқа пәндерге назар аудармайды екен. Тіпті бірде оны сабақтан шығарып жібергендері де бар, қатты жазалағандары бар. Осыған байланысты оның бір ұстазы ойлана бастайды. Бұл не істеп жүр? Сөйтсе Шоқан Уәлиханов сол кезде мынау Орта Азияны зерттеуші орыс, еуропалық ғалымдардың палласы, басқалар бар, бар түрлі солардың еңбектерін өте мұқият оқиды екен. Сондықтан жаңағы оның ұстазы бұны басқа сабақтардан онша қазақша айтқанда оқытып қудаламай, өзінің қолындағы бар деректерді бұған жинап беріп, соларды оқытады екен. Міне соның негізінде Шоқан Уәлиханов жаңында үлкен бір мәселеге назар аудар бастаған. Біз кім? Қазақтың мәдениеті мен өнерін, этнографиялық ерекшеліктерін өзгелерге танытқан Шоқан еді. Ұлтының жауһарларын тарихта қалдыруды мұрат еткен ғалым қазақтың өзгеше болмысын ұлықтады, кемшін тұстарын сынады. Бастысы перзенттік парызын адал атқарды. Қазақ халқының кім екенін тану үшін қазақ деген аттың өзін бұл ойлайды. Қайдан шықты қазақ деген атты? Киргиз Кайсацкий деген орыстардың әдебиетіне бұл алғашқы біз қазақпыз, біздің қырғыз Кайсацкийге қатысымыз жоқ, біз қазақпыз деген алғашқы терминді де ұсынған Шоқан болатын. Шоқанға дейін өркениетті Еуропаның ешбір ғалымының табаны тимеген Қашқария жұмбақ аймақ еді. Экспедицияға лайық деп танылған Уәлиханов өмірін қатерге тігіп 1858 жылы тыншы ретінде сапарға аттанады. Бала кезінен байқалған суретшілік дарыны осы тұста топографиялық карталарды жасауға, өлкенің әр тасы мен тауын бейнелеуге септігін тигізді. Небәрі 22 жастағы саяхатшы осылайша шығыстану саласында аса құнды еңбек қалдырды. Шоқан Уәлихановтың бірқатар орыс зиялысымен рухани байланыста болғанын білеміз. Біртуар тұлғаның ерекше дарыны мен білімге деген құштарлығына олар да тәнті болды. Шоқан Уәлиханов шығыстану әлемінің үстінен құйрықты жұлдыздай жарқ ете қалды. Шығысты зерттеуші орыс ғалымдарының бәрі де ерекше құбылыс деп танып, одан түрік халықтарының тағдыры туралы ұлы және маңызды жаңалықтар ашуын күткен еді. Бірақ Шоқанның мезгілсіз қазасы біздің бұл үмітімізді үзіп кетті. Шоқан ғалым, Шоқан ағартушы, географ, саяхатшы, этнограф, шығыстанушы, тарихшы. Осынша қабілеттің барлығы бір Уәлихановтың бойынан табылуы таң қалдыра. 30-ға да толмай өмірден озған ұлт перзентінің мұрасы барда есімі өлмек емес.